Черкестан сөйлейміз, күн яқшы болсын, бағалы радио тыңдаушылар. Эфирде Республикалық радиодың Ноғай бөлігі. Басылаймыз «Яшау ағынында» деп аталған радио беруімізді. Республикамыздың 100 жылығының МОЙ бизнес орталығының 5 жылығының қалыбында Архыз поселогында Саулы Россияның әпшілерінің форумы озды. Иғынлаушылар форумның құлығын үш бөлікке бөлділер. Біріншісінде экономикалық үрлену министерствасы регионның инвестициялық болмықларын тергеді. Екіншіде әпшілерге ярдам ету еллары үшіншіде яңым ратлар есаплар үшін майданларды қарастырдылар. Цель форума – это обмен опытом, выработка миссии, ценностей команды «Мой бизнес» для того, чтобы… Сосан Маламаның бас эсабы ол сұлыппан бөлісу, алдығы эсапларды қарастыру өпшілерге ар-яқлы деме өту болады деп бөлісөді Республика бойынша «Мой бизнес» орталығының директорының орынбасары Ренат Хатуов. И предприниматели получат возможность напрямую задать свои вопросы тем людям, которые определяют, как предприниматели будут жить с точки зрения законодательства и исполнительной власти. Сосы икон Манели форумның қолығында Россия Федерациясының экономикалық үрлену министра Татьяна Илюшникова инвестициялық политика әпшілік түрлендіру департаментінің тамадасы Инна Дадаян қатнастылар. Біздің республикамыздың яс әпшілері де форумды ортақшылық етіп, өзлеріне пайдалы кеңесілер алдылар. Тек түнегілерді мен со форумда қайттым, бек көп адеммен танысып келдім. Әм о форумда бізім алдымызда бек көп адемлер шығып сөз айттылар. Бізім министерство экономикадан, Осетиядан келген қонақлар бар еді, министр экономики. Әші олар бізге бек көп информация берділер, социальный поддержкалардың ақында, программалардың ақында. Әм біз өзіміздің әпшілігімізді қайтып көтермейік. Болағымызды, сұрауларымызды шештілер. Форумда күннің екінші кесегінде бізде бизнес-игра болды, бізді командаларға берділер, бізге задания берділер, бізге онлайн фирма берділер, біз со фирмады шығармаға керегек кризистан, біз со фирмады финансовый вопросларын, сұрауларын шешпеге керегек. Шештіңізе бар салған борышыларды толтырдыңыз ба? Аше, біз алты команда болып ойнадық. Әр командада да түрлі-түрлі әпшілер болдылар. Бізде бізім әпшілігіміз де түрлі еді аше. Біз алты команда болып ойнадық. Со бір командасында мен кірдім. Менмен бірге туризммен связаны әпшіліктен яс яуға бар еді. Бізім команда сұрауларды шешіп бірінші юғар орын алды. Бұ амаламаға деп Салай қыралымыздан 250 адем келген еді. Сосындай көлем санда қатнасушылардың ейілуі форумның манелігі пайдалыға қында беркітеді, деп белгілейділер ұйғынлаушылар. Бизнес лагердің түрлі майданларында власты органларының елшілері емепшілер тар байланыслар түзіп, ар-яқлы пайдалы кеңеслерді бардырмаға мал таптылар. Салы Россиялық Халқ фронтының регионлық бөлігінде төгерек столдың ең олызды. Төгерек столды 2021 елда қаралдыларды түзету үстілерінің сапаты ақында сөз бардырылды. Толтырушы комитеттің тамадасы Людмила Капушеваның білдіруіне көре, сөйлігі заманда қаладың көплеген қаралдыларында әтілінген құлықларын сапаты түзілуде керексінеділер. Көплерген себеплердің бірісі түрлі подрядчиклермен болдырылған құлықлар. Сөйлігі заманда сол құлықларды түзету үстілер барадылар. Муниципал түзілісінің елшілерінің білдіруіне көре бар жетіспеуліктер 31 октябрьге дейін тайдырлақлар.
Түрлі себеплерден көп иллардың бойында ноғай мүлеттің адемлері ұзақ керуге кетіп, яшап, құлық өтіп, айел түзіп келеділер. Бүгінгі күнде онда көплеген бауырдасыларымыз бар. Ұзақтағы ноғайлар, ямағаршылықлар түзіп, әдет елді сақлауға, ератушылықты өрлендіруге ноғайдың мүлет өнерін қоңысы халқыларға көрсетер мұратта күш саладылар. Сондай белсенлі ямағатшылық әрекетшілердің бірісі Дағыстаннан Зульфия Темирбулатова болады. Сосы хатын керуде яшауның аслам кесегін яшағаны үшін туған ермен байланысты еш үзвейді. Сол ем басқазатлар ақында Ноғай ФМ радиосының хаваршысы Салимет Майлыбаева Зульфия Темирбулатован хаварласады. Береміз сол хаварласуды. Аяулы радиотыңдаушылар, бүгін бізде Ноғай ел студиясында қонақта бәрімізге де белгілі Тимур Булатовлардың тұқымынан Шолпан жұлдызымыз Кадриядың сіңлісі Зульфия Темирбулатова. Зульфия Темирбулатовадың атасы, Кадриядың атасы аданасылар. Сол көрде мен ойлаймын, мен Зульфияды көптен алып танимын. Яссаманда он әру ятлылыр язады әнеді. Мен оны мінәлі жаңларда көріп, радио шақырдым. Мен там біздің естіріп кет, ятлыларымды оқы, өзің ақында хабарла. Сені көп заман көрмейміз, 20 елден артық северде яшайсың. Ноғай шүлге келген заманда, енді біздің ноғайларымызды хош көріп алып, өзің ақтында хабарлап, міне, сосиялардың ішінде қайды ятлылар язғасың, сен яратушылық творчество еуің қалай барады, яшауда творчествадан басқа немен кәршегесің, солардың ақында бізге хабарлап кеткеніңізді сүйеміз. Зульфия сіңліміз, сізге сөз. Амансыз ба, сылы радио тыңлаушылар. Да, көп келлар болды, ардайымды. Ал қатнасатан едік, да, оқытушыларға жанда бір-бірісінен әрдемді бір шеу олады. Әлгі яшауын Тұрғыт қаласында барады. Сонда да яратушық елінің үйірітімін аста-аста. Бас қолығым мен оқытушы, школада 16 ел үшіліп кеттім. Қалған 15 ел мен балалар бауында кәршеге тән едім, әсіптәтілі олып. Аста-аста яратуларымды яза-яза тұрамын. Қайды тема, сүйім, яслық заманында, өзің білесің, аха. Ата-ана ақында, өзімнің шөлімнің ақында, яза танедімді, әлді шолай, со темаларды, әлді со темаларға язамын, аха, со темаларды қайтып айтайымса. Ендігі, наверді, бұлай, орша айтқанда, по-другому раскрывается, о заманда яз заманыз болған. Сүйен бағыслаулар язбаға әдемлерге неге десе. Көп қатынсаты әдем дом культураның құлықларыман, біздің библиотеканың құлықшыларыман, Мағачқалада да вечер на гайской поэзии, деп, Пушкинский библиотека, да, за это танк, ардаем, да, баратанк, Мархава Салваем, Мозаманда, Авам өзі. Соншынға да көп бұлай әдемлермен сөйлеп жүрген заманда олардың туған күніне осын, несіне осын барған заманда құрып алмай таңым, бос бұрмай таңым. Өзім бір кішке өзім үйрегімді, ойымды болған заттарды бағыслап, бағыслау өтіп бара таңым. Қилы бағыслауларым бар, Әлбет Абайға да, Мархаба Абайға да, Асамбия Әнуәрішке де, әптем Кадрияға да бағысауларым бар. Солардың ішінен ятлауларымды, бағысауларды оқып кетпе боламын. Кадрияға язған ятлауым бар. Йоқ болсаң да янымызда сен бар дейдіп. Оны мен 1998 ел язғам. О заман Кадриядың 50 яс еді. Йоқ болсаң да янымызда сен бар дейдіп. Бұ дүнияда үлгірмедің яшап сен, қансыз түнілер қағып сені ұслады, кішке едім өзіммен, көрмедім сенің яшағаныңды, көрмесемді көргіндірмен сөйледім, болдым сенімен бір шей яшағандай, көп затты анамнан сорап білдім, йоқ болсаң да болдым сен, янымда сен бардай, өмірлерге кеттің бізден ерікке, қоймадылар яшамаға яманлар, салдылар қайғы отын мың жүрекке, өз мұрадына еттілер намартылар. Йоқ болсаң да янымызда сен бардай, ерлаған ерларында, қомыздарға тартылған қыла,
кылардай, ойнап шығады алазын қырларда. Кетсен де сен өмірлерге сөнмөсің, Ноғайға сен таң юлдызы шолпандай, бейік аспанда адайым янарсың, йоқ болсың да янымызда сен бардай, кете заман көкке атылған тұлпардай, еліге де толасын бүгін сен, йоқ болсаң да янымызда сен бардай, құтлаймын сен әптім ақ күріктен, бүгін саға айтылады елі сөзлер, янымызда йоқсың, тек бізге сен бардай, өкінішлі ясқа толған көп көзлер, қайтып тұрсынлар олар бұзылмай, қайтып тұрсынлар олар бұзылмай, біреуге де тимей едің еш бір зарарсыз, йоқ болсаң да янымызда сен бардай, бізден кеттің, қайтып болды белгісіз. Қорқпай бірде бардың алдыға тоқтамай, қиынлыққа, емшатлыққа сен растың, йоқ болсаң да янымызда сен бардай, кең авада заңырайды ерларың. Да, өзікті қадыре йоқ болса да дайынды ол сіздің жолқларыңыздың янда бөтенді, янымызда бардай ол өмірлер яшалу кеткен сақым шақым. Әрбір ятлауы, яңларда да үш томдық книга шықты даже. Аха, бәрімізді сүйініп алдық, алдыңғы баспалама ятлауларында көрдік. Бізді өзікті бар, өктім сүмей олыс, соны аваңын. Тағы да бір неше ятлауларыңызды бізге оқып естіріңіз. Тағы да бір өзім ялғыз родны әптен бар, Альфия. Оға деп язған бағыслаған бағыслауым бар, ялғызым деп. 17-ге сен еткенде мен тудым, мен ялғызбан деп айтуыңды қойдың. Кішке, менім кішке сіңілім туды деп төбің сенің көкке етіп сүйіндің. Қолларыңа көтіріп, сен көп сүйіп, аяулап, айдықлеп мені өстірдің. Яшы елді сен анамман тең болып, анадай қарап, әдөліп мені сүйдің. Яшауда көмек етіп сен дайым да, әзіз әптем түреу маға сен болдың. Әлі сенің алыс болып тұрсам да, тел соғасың, әрім едіп сорайсың. Ятауының сосы сыдыраларын тек саға деп, әзіз әптем язаман. Юрегім ішіндегі сырларын тек бір саға, ялғыз әптем ашаман. Яс заманында оқуымды құтарып деректілі мектепті. Қарашай қалада педуниверситетке түстім 90-шы жыл, 95-шы жыл құтардым. Сол жылдарда шөліктен ең бірінші болып өзім елімнен, өзім ауылымнан қырға шыққан заманым. Студенчествода бүтінді мен өзім әші сүйет әнін ятлауларымды язбаға школды оқытан заман 5-ші қастын алып язбасылам. Қырда шөлге шығы язба сүйет әнім. Әлі бізді айтпаға көп шөлді қалмапты. Көп үйлер салынып, мен именно шо өзім үйіріп, өзім қыдырып, ойлап язатан ерлерім саулы үйлермен зәйтілінгенін. Мен мұнда уже 20 айылын артық ең, оға деймді 5-ші қаста мен қашам болғамда, уже 30 айылын артық болғандыр. Конечно, оғайым өссін, көп болсын, Аллах бұйыртса, әлді болсын. Біраз үйрек қызат деді. Үйрген заманда айтам, я, бұйырды біз үйрі тәнедік, мінерді біз олтыра тәнім, мінерді мен төвім бар еді. Мен мінерге бақырвал-мақырвал әкеліп олтырып шүрді. Язатан едім деп айтам кеше болса да, есімге түскен заманда. Сондай бір елларда, қарашайда оқыған заманда, мен шөлікті бір ятлауымын язғаным. Бір, наверное, көп сағынып тұрған болғандырым. Біріншілей кеткенде ауыр болады. Қарашайдың тауларына міндім мен. Олар бейік, олар икон ярасық. Тау арасында айланып мен жүремін, сағынаным. Сағынамын қайтып сені кең шөлік. Йоқ туыл Дағыстанда да бар таулар. Сол таулардың көкірегінде яйылып, кең шөлігім сұлу қыздай төсіліп, яйнайдау ар ер сайын түрленіп. Көремен мен еркін жүрген қойларды, естемен ерларын тұлпардың, қанат кіміп көтеріп қолларды, бейіді қызлары айлынайдың. Достардың тау ерінде кеземен, тек сағынышлы туған ерім нешеді, шөлді туып, шөлді өсіп келгенмен, келе енді туған ерім түсімге. Радио тыңдаушыларына оқуым келеді анақта, орыс тілінде. Мен ойлаймын, біздің Ноғай тілді орыс тілді, орыс әдемдерді тыңдайтын адамдарды ойлаймын. Әлі көп әдем, бізді басқа дін, басқа халықтар көп та. Бастап анамға жазылған ятлауды Ноғайша оқимын. Тоже анаға хат деп оқыған елдерде
сағынасынша біріншілей атадан дебек анады сағынасынша. Вот, со заманда язған сыдыраларым бар анаға хат деп. Міне анама тағы хат язаман. Ден саулығың нешік деп сораймын. Әр сыдыраға бәрі елуымды еш қалдырмай тек саға деп саламын. Не етесің, яшы анам хатыңда, ден саулық, ауыл ел емішілік пе? Айтшы анам, не хабар бар ауылда, кешелерде, түндерде, емтаңларда. Мен білемін қысқа түндер өзіңе ұзақ болып көрінеді оқында, ойланасың қызымды ерегіме қашан болар құшлақ қаған заманда. Мен білемен сау яшауың сен анам, есіңдердің балар ақта болғанын, қатымның әр сыдырасын салам, еш қалдырыма ерегіміз елуын. Ана деген зат, мен де анам ұжа кеткелі яшауда бұ дүниядан еннетті қиылы заман болды. Ятқан ерлер ярық болсын. Қапілістен кетіп қалды. Шумда ауылға келген заманда орысша мағаза келді. Орысшасын оқуым келеді. Воспоминания матери. Приехала на родину домой после долгого отсутствия. Не хватает лишь одной твоего дыхания присутствия. Окружают родные меня, братья, снохи и сестра. Отец, слезу роняя, обнимает, словно малое дитя. Сердце так сжимается, не видя глаз сердцу дорогих. Словно ниточка обрывается, теплота окружения родных. Мама, милая, нежная, родная, так хочу припасть твоим рукам. В трудные минуты обнимая, говорила дочка, не верь словам. Стою посреди комнаты твоей, и запах твой так близко ощущаю. И образ твой перед собой, закрыв глаза, представляю. Вот тахтамет, и ты на ней дневной свой делаешь намаз. Вот дамра, и ты на ней играешь старинный саз. Звуки дамры твои явно слышу, она мне с детства так близка. Старинный саз больно ранит душу. Что делать, видно, так решила судьба. Мама мне домбрадуни танет, бранчорн тала танет, мда конкурсало танетча. О, так у ерламай танет. Мен есімдекшке замандан алып, мама, мама, домбра ойнашы, қанекеді шалышы деп, со қанекеді мен ерлайым. Өзімі көре енрай таңды олып, аха, мама ойней танет. Мен мамам, анам қобыстарды танет. Асен ана болмайтан бол. Алла талам олардың тарғамырын кең етсін, бар білмейдікін күнәлерін кешірсін. Айтсын, я Алла. Бек ару, қалай ару, бүгін сені тыңлай атырмыз. Мені бізді, әне бүгінлерді ұшын айтсам, ятылай өз аталар аз, біз оларды бек сүйеміз, оны есі қоршалап аламыз. Менес қалемлері өзгірден өзгір болсын, біздің оғаларымызда өнерлі ястар көп болсын деп ойлаймын. Ем біздің ноғай әлі радио тыңдаушыларға міне бүгінлерден егінлерді болды яңларда қайда еуроулар еуроп кетерең міне еуроймын бәріне де денсаулық ең біріншілей денсаулық болса бәрі затты болар бәріне де кім қайғы шегеді кім ішілейді нетеді бәріне де үстінділіктер өздерінің кәрінде өздерінің еткен құлықтарында үстінділіктер көп болсын радио тыңдаушылар бәрі де нәсіпті болсындар деп айтайын бәрде игі заттар яқшылықтар көп болсын азбарларында өссін ноғайым көп болсын тағы да бір тілегім менім бізім өсіп келе жатқан ясауқалар кімде бар сондай яратушылық заттар өнерлер болсын язу болсын жырлау болсын қайдан білейін бию болсын деп айтады тігу болсын деп айтады ястарға көмек еткен біреу болсындар көмек етсіндер сондай заттарға за айтамын книга шығармаға әлгі дүниеде бек қиын тігіп бір затты бір шетелге етіп көрсету қиын ераушы ерлап өзінің ерін жазып бізге сесін естіп бізді басқа елерге де естірмеге де бек қиын әлгі дүниеде соғы көрі бізім яси көңілер бізім администрациядағылар тілек сондай еуроуым да бар тілегім да бар сондай ясыларға көмек етпеге аллах бұйыртса солар өсіп солар біздің ноғайды яйып еткен күнді бізге алла берсін неге десе ондай затлар олар навика қалатан затлар ноғай ел диаспорасында едім мен неше жыл бір почти 20 жылдай 17-18 жыл болғандырмын әлі бізде онда ноғай диаспорада яслар
қатынасамыз, еткен құлықтар келіп бізге асекөңге айтса, келіміз тәтіміз тәтіміз, бізім суретшіміз бар Шакайла Кайф. Вот, оның затында біз қатынастық, со союз молодежі бізім бек ару онда развивается, көтереділер. Со қолдан келген көмекеріміз тәтіміз. Бізден за еткен заманда, әл бізім ясарымыз ақылы, бек ару өздерінде үртіп біреділер, қатынасадылар бар затқада. Бәлі елдасылар, сіз тыңладыңыз шайырым журналист Сәлемет Майлыбаевадың шайыр, ямағатшылық әрекетші Зүлфия Темірбулатова ман хабарласы. Бәлі елдасылар, соныман бізім бұғынғы беруіміз соңына келді. Яқшылықтан қалыңыз.